Ал енді мына тақырыбымызды бүгінгі әрі қарай жалғастырып, алдыңғы жазбада тоқталып, алдыңғы бөлімде тоқталып кеткендей, ең біріншімізден қазір бізге халыққа, қазір халықтың арасында осы құранның үнін түсінетін біздердің осы қызмет қылатын ата жолында сарбаздарымыз, ақбұрсын қаларымыз көбейту. Онсыз біз ешқашан да бұл рухани жаңғыра алмаймыз да. Біз енді Құдайдың сөзін, оның келіп атқан сөздерін, осы қайсы шындық, қайсысы ол қосылған, қайсы жалған, немесе біз алған білімдердің ішіндегі мына ақ пен қарасын ажырата алмаймыз, керегін керек емесін. Мұндай жағдайда ол міндетті түрде ақ пен қара болуы емес, Құранның таңы деген ол маңдай көзбен байланысты. Ол әлемде бүкіл әлем философиясында, әлемнің дін несінде ұстанымда барлығының нәтижесі мейлі Інжіл болсын, Тәурат болсын, Зәбур маңдай көзін ашуға келіп тұрды. Осы маңдай көзсіз, яғни құзданға жалғанбай, даналық та жоқ, басқа да жоқ. Міне осындай жағдайда қазір мінекей жатыр. Мына Құран дініне жалғанатын әйелдердің, бірінші мына әйелдер тез жалғанады, өйткені Құран үні біз жер ана арқылы табанымызбен жалғанамыз. Еркектердің табанында міндетті түрде балтырында пелде болады, сондықтан мына шолақ шалбар киіп жүргендердің өзі мен балтырында пелде бар, ол пелде уақытша ғана ақыл толғанша 40-қа дейін ғана қорған, 40-тан кейін ол пелде ашылады. Көп енді қасиеттерде ол пелде 30-33 жастардың Иса пайғамбарындай ашылу керек пелде. Сонда жерден үн келеді, сондай дәрежеге меңгереді. Ал онсыз пердесіз ол перде ашылмай, аяқ тазармай, ағармай біз маңдай көз ашылады, Құранның үніне біз жалғанып, соны ажырата аламыз деген мұның бәрі бекершілік. Ал әйелдерде бұл жағдай жаратылыстан бар. Әйелдің табаны да жәннат дегеннің өзі, жерге жәннат қонақтармен әйел жалғанып тұрады. Бірақ қазіргі жағдайда ондай әйелдер өте аз санаулы. Бірінші ол жатыр тазалығы болу керек әйел адамда. Әйел адамдарында қазір көбісі жесір, көбісі осындай кезінде зинаға түскендер, осында қыспаққа түскендер болады да, онан енді оңайлықпен жатыр тазарып кете қоймайды. Сондықтан қазір осы жатырдың тазалығын сақтау бұл да үлкен бір қиындықты тұрады. Қазір мінекей шалбар киіп алған, қалай болса етегі қысқа, аяқта таныс әйелдерде ол жатыр таза болып ешқашан да тазарып кетпей, жаныңға шығып қол болсын, бәрі айналып келген ішкен жеген тамақпенен, асқазанмен, мұнақтан қан сөлменен жатырдың тазалығы бәрі айналып келгенде бой өріспенен жалғанып тұрады мінекей. Сондықтан мынау бірінші осы мына жатырдың тазалық. Екінші жағдайда қазір мінекей қандай меңгерусің, көңілдің тоқтығы болу керек. Көңілдің тоқтығы деген ол көңілдің тоқтығысыз, бізде қайындар атамызда көңіл тоқтығы болмай ешқандай ол бір белгілі бір дәрежені қасиет меңгеру деген мүмкін емес. Осындай жағдай мінекей барлық жерде болып жатыр. Көбісі мына бар қазір енді осы қасиетті меңгеру, ата жолын меңгеру ынтылсын несін бәрі дүниемен бағаланады. Егер де сенде дүние болса, соған ол міне сендеған Құдай саған беріп жатыр екен, сен дұрыс жолда екенсің дейді, дүниең бір дұрысталып жатса. Ал енді дүние жоқ, мына қасиетті қыспағында жүрген ол жол табылмауы. Керісінше осыдан барып та мына көңілдің тоқтығы бұзылады. Көңілің дүниеге тоқ болса, ақыреттен сен бәрі ажырайсың. Ал енді мынау қанағат, шүкір деген өз осыдан пайда болады. Сен өзің жейтін тамағыңды мысалы аш болмасаң, өз адал еңбекпен табысын тауып, адал еңбекпен тамағын тауып жүрсең, сен дүниенің кемдігі, оның бәріне сен ондай мән бермейтін болсаң, сол тек мына ақыреттің байлығын ойлайтын болсаң, міне көңілдің тоқтығы сонда ғана пайда болады. Сондай мына ақбұрсын қаралар ғана бір белгілі бір жетістікке жетеді. Біздің өзінде басымыздан осындай жағдай өтті. Кезінде кедейлікті өз басым көрдік, сөйтіп жүріп мына ата жолына келгеннен кейін жағдайым жақсарды, бірақ біз дүниенің соңына түскен жоқ. Жаңағы ғалымда айтып жатқандай, енді әйтеуір қалай да сауап жасаумен айтып, ауылдың өзі кезінде айтатын, сен неге үйің дұрыстап алмайсың, керуен шығарды. Ал өзі өзге ғалымды істеткен жоқ. Ондай біз табыс келгенше біз мен 9 жылға дейін садақаны алмай, соны мешітке басқа жаққа алып беретін, апарып беретін. Қазір енді өзім садақалшыға айналдым. Сөйтіп жүргенде енді балдар өсті, барлығы орындарына келді, немере де бар, бәрі де бар. Бірақ ана әйелдің қай уақытта болсын, оның әйелді оны тыя алмайсың. Әйел өмірінің қызығын көргісі келеді. Еркек сияқты үнімен мынау алға қарай ақыреттіктің тереңіне ойлау әйелдің қолынан келмейді. Сондықтан еркектерді
елшілер ұлдым еркектерді артық жараттым деген Алатаның уәдесі осында тұр мінекі. Бұл құрықтына қуатылып, осындай тәуекелге басқан мен қанам мәйім қасып отыр себебіндегі жұрттың бәрі қарасаң осы керемет болып жатыр, дүниеменен болып жатыр, балдарын бүйтіп жатыр, сенің істеп жүрген мынау не деген сияқты осындай қарама қарсылық қолды болсын, яғни ол жүрекке пері кіріп алды. Соныменен сол қасиет сол жерде тоқтады, хабаршындық тоқтады, анал жоқ мына астанадан қайттан осын басынан бастауға тура келді. Әйтпесе ол мына қазір мына біздің меңгеріп жатқан қасиеттеріміз белгілі бір қазір мына миы қандай болса біздің кетіп қалып жатыр, әйтеуір белгілі бір қасиет меңгеріп солардың өзі үлкен жәрдем беріп жатыр. Яғни сол жеткен дәрежені кеше бір ақымыз мысалы бір жақсы осы құраннан батаға толық шықпаған менде құраннан кез келген деректі алуға мына ел билеріктердің ішкі сырларын ақтаруға дейін осындай жетті де содан кейін күйеуінің бір сол дүниеге бір ықыластылығыменен қой біз әуелі мына өзімізді деп алайық дегенмен сонымен ол тоқтап қалды. Тоқтағанменен маңды көздер ажырап қалды, бірақ тоқалмен сол қасиет әрі қарай мына көбейеді, соған оп оңай сол дәрежеге жететін ақылдар көбейеді. Мінекей осындай біздің әр ісіміздің өзі біз көп осыны көпір қылып осылай саламыз. Сол көпірдің алғашқы адам жолындағы көпірдің алғашқы сол бір бөлігі осы кезінде аянмен де көрсеткен осы арыстан баба ордасында алматыда салынды, соған менің әйелім жетті, соған менің бір құдағайым жетті, тағы бір аққулар ол да шамалы батамен осындай елді таңғалдырып сондай жетті, бірақ кейін көбісі олардың бәрі енді тоқтап қалды. Не болды? Осына бір жағынан көңілдің дүниеге құрылды, сонан кейінгі екінші жағынан мынау айналып келгенде мынау ақ қазіргі біздің ата жолының әрі қарай даму, әрі қарай ол еркектің ісі екен, оның құпиясы болатын екен, оның бәрінен хабар білім жоқ. сондықтан кәдімгі мынау перінің ықпалына түсуменен мені жаңағы тез түсінуменен бұл біздің неміз енді адасты жетекшіміз деген алжыды деген сөздерменен өздерін өздерін перінің қақпалына байлап берді, әбілсіздіктің қақпанына салып берді. сонымен қазір олар тоқтап тұр. осындай жағдайда мынау Алматыда ол бас орда болу керек, арыстан баба ордасы. ол жерде бұлақтың да көзі бар. оның бәрін қазір енді соғалтымен тұр. ол жерде енді еркек болмағаннан кейін рухани өтмені ол енді көптің көппенен жалғанып тұрмайды. зікір болмағаннан кейін қазірдің өзі зікір болсын, мына лукаша ордасымен түк тойтан біріктіріп отырмыз. астанада мінекей ол жалғанып тұр мінекей. бірақ оны енді сол Алматыдан соң хабар айтып жатыр, неге біз сосын орда ашпаймыз деп. орда ашу үшін әуелі сол зікірге маңдай деген ашылған бізге мына бақсыларды аққуларды дайындап алуымыз керек. онсыз құрашин барып мен барып сол он жақты күн жатып жалғап оны неғанмен оны әрі қарай баптап күтетін адам болмағаннан кейін ол дұрыс дерек те шықпайды. халықты алды қазір көп ордалардың бәрі осында жалғанып тұрған жоқ, оның ажыратып алған. сонан кейін барып ол кеп кеңістіктен кеп түйсік арқылы бір неменен қазір мынау орыстардың экстрасенстер сияқты адам өзін өзін оқып осындай жындармен жалғануды, жындардан бата алып беруді, соны халыққа осы мынау ата жолы ол біз ағылымызды жалғастыру деген сияқты өзі алдау жүріп жатыр мінекей. сондықтан мұнда мына сонан кейінгі ең мынау тағы ол құпия болған менде қазақтың дәстүрінде бар сарғарын бәйбіше дейді, бәйбішелікті меңгеру. қазіргі осы аққулардың көбісі осы бәйбішелік жасқа жеткен. бұндай жағдайда мінекей мына жатырдың тазалығын сақтау, яғни мына төсек қатынасын тоқтатумен де байланысты бар. егер де көп әйелдерде қазір жас келген кезде керінше елуден асқаннан кейін төсек қатынасы деген құштарлық басталады, құмарлық. сонан жастар сияқты баяғы осындай төсек қатынасы түсіп олар күйеуінің жандарын енді душу дьявол дейді, яғни күйеуінің ұрығынан жүктеліп жатыр, оны қорыта алмай жатыр. етек көрт тоқтағаннан кейін енді немере қалып сол немерелерге беретін нұрын өздері кесіп жатыр, яғни тағдырлар талқан болып бұл кеп таздырып жатыр. яғни бәйбішелік, сарғарын бәйбішелік осындай кезінде біздің ата дәстүріміз меңгерген құпия осындай абай атамыздың айтқан алтыдан анадан төртеу атадан алтау тумалақ тудым деген осы қуаттық жүйені бұзуға біз өзімізде осындай себепші болып жатырмыз мінекей. оған біздің осындай жаны ғылымның жоғалғаны білімнің соңына түсіп бір жағынан біздің тағдырымыздағы күнәларымыздың онан сайын көбейіп қызғаныш іштарлап көре алмастықтың бәрі осындай
Қазір ата жолында үлкен соққы болды дейді. Бұл ата жолында қазір айналып келгенде ең кедергілердің бірі осындай. Осындай жағдай деген тағы да бір қатал бір нәрсе болып жатқан. Біз қазір қанша біз енді амал қылғанмен де қанша бізбен тазару жасаған біздің жүктерін жүктеріміз оның бәрі жоғалып кетпей. Оның бәрі мен қазір мысалы 10 шақты жыл, 15 жыл жүрдім, қаншама сынақтарын өттім. 4 жыл жүрген кезде барып маған бата түскен сенің жасаған күнәға қателігіңнен саған сауабың түзелді. Яғни ол кезде мен мыңдаған адамдарды жетелеуге сондайға жүргенде сондай мен сол кезде ішінен жағамыстаған бұл қалай сонда деп мінекей күнгі қазір алланың беріп жатқан нығметінің өзі бізге ондай сауап жаса деп жатқан жоқ. Біздерге осы кәдімгі садақаңды беріп осындай өзің тақып алдың тұста арам тамақ жеме, таза жүр, сөйтіп үнемі осыны әр уақыттың басын көтер, мына беріп жатқан амалдарды түсіп жатқан ныңды тазар, тек өзіңді өзің таны деп жатыр. Сол арқылы қазір біздердің анау жеткен немізге бейімізге мысалы жалғауды осындай жүріп жатыр жалған. Қазір мына яғни маңдай көзі ашылы құранды жалғану деген ондай нәрсені естімей өз өзің өміріңде істеген амалыңмен ақ соны алла тағала көбейтіп сөйтіп беріп жатыр. Бірақ осында енді бұл жігіттер енді жоғалмайды. Бұл жігіттердің бәрі қазір неге қазір кезінде мына ата жолын жамандады, мас қапшысы бар, бас қапшысы бар, мынау кім жастар әсіресе жастарымыздың бәрі үлкендердің жағасын алып әлі кезге дейін осындай айналып жатыр. Бұл жігіттер қазір мінекей құран арқылы аударылып жатыр. Мінекей қазір мен талай адамдарға осы кеше оразаның айында садақасын жіберіп жатырмын. Мен бәріміз оны біреудің қатым құран шығарған құран тыңдап жатырмын. Яғни оның жүктері оны ауысып жатыр. Жүктері қайда ауысады? Ол жиналып тұрады. Ол жиналып тұрады да сонан кейін оны сол адамдар біреулер әңгілейді. Ананы қарас қуып кетті, анау не қылды? Я болмаса бірінші мен әңгілейді бұл деген осындай деген көп жағдайда сайттардан түрлі әңгіме қылады. Сол көптің әңгімесіне қазір не болмаса мынау ата жолын жамандығына кеше көгілдір екенін берілді. Оның өзі неге? Оның өзі алланың өзі осылай сынағында болсын салғанмен соларды қазір ұйымдастыруменен мәселе деген қабат көтеріпті. Осындай жамандады бұлар секта деді. Біздің осы оқылған жиналып тұрған жүктеріміз сіздерден мына босап соларға қарай ауысты. Бұл заңдылық мына оның бәрі ешқайда жоғалған жоқ. Жүкті алла тағала осылай бір бірімізге ауыстырады мінекей. Сондықтан күн біздерді көбірек сондай әңгілеу үшін біздер көбірек жамандау үшін осы қасиеттілердің мына сөз сұхбатының майданында мен көшеде мінекей ата дәстүрмен ашықтан ашық киіндіріп жұрттың назарын аударып әңгімесіне алу керек та сонда ғана сен тағдырың тазартасың. Сонда ғана қарсы. Бірақ енді оның да мына еркектерге енді жоғары биікке шығатын оның бір белгілі бір кезеңдері болады. Ол кезең деген біздің өзіміздің әйелдеріміздің мына жұбайларымыздың қарасаң ол жандық қуаттың бәрі өте әсіріп кеткен, нағашыдан келетін мына қуаттың бәрі, жақсылықтың бәрі азайып кеткен. Қазір балаларымызда ол бейнеленіп жатыр. Бірақ енді ол өмірге келген баланы сенен қайтадан оны өзгерте алмайсың солай. Бірақ оны құдай өзгертеді. Құдай өзгертеді қалай? Мінекей соны өзің сұрасаң құдай саған мінекей аманат береді. Ол қарама қарсылықты меңгеру мінекей сондай қарама қарсылықты амалды мен тәжірибемен өткізіп жүргенмін мінекей. Сол арқылы ғана сен енді мынау өзіңнің мынау бәйшеден туған балдарға қуат қосасың, солардың тағдырын түзейсің. Бірақ ол енді үлкен қиындық. Өйткені оған бүкіл ағайындарың бар, әйелің бар, бала шағаң бар, бәрі қарсы тұратын жағдай құдай жеткізеді мінекей. Сондықтан мына еркектер енді шынымен тегімді түзейм, мен осының қалған ұрпақтарын құтқарамын, жетпіс жеті атаға дейін осы ұрпағым тамыр жаямын дейтін болсам, ол енді әрине ол алла жолында соғысуға дайын болу керек. Қандай нәрсеге де оны сабырлықтап шілерлік қайраттық таныту керек, ізденіс керек, еңбек ете білу керек. Қазіргі жағдайда сосын тағы да мынау ақын жазушылар бар, бәрібірдей жаман емес. Солар Абай шәкәрімдерді түсінбесе де оқып содан бір қуат алып жүргенін сезеді да бұл не бұл? Сол құранның үн деген сол. Бірақ ол құран үнін олар тани алмай жүр. Таныса бұл ол бейнелеп сөзге айналар еді да олардың сөздерінде өлеңдерінде мен кездестіре алмай жүрмін да анда санда бір жерде жылт жылт ете қалады. Қап мына кісіде бар екен дейсің да бірақ оның өзі толық жалғай алмайды. Бұны енді қазір нағыз бақытты қауым қазіргі осы біздермен бірге
Осы топ құрып, біз осы Құранды жалғануға ұмталанып атқандар, Құранды танып атқандар бар. Осылар таныған сайын мінекей, біздің кәдіргі ақ пен қараны ажырататын сыншыл топқа қалыптасады мінекей. Сосы жазушылардың жазғандарын, ақындардың өлеңдерін, халықтың айтқанын, мына діни мәмдардың айтқандарын ішінен қарайтын өзі електеніп түсен адамды өзі тазарып, көңіл тазарысып пайда болады, ақыл таразысы. Яғни жете толған сайын санаға жол ашылады. Сана деген ол енді ол ақылдың жоғарғы дәрежесі. Санасы бар адам, ол енді көріп келдік деген өзі ақыл мінекей. Кәлі көзіне көріп келдім, саған енді кәлі сенің ғана кейін құдайдың сені ананы былай істе, мұнай істе, немесе сен мына ақ болсын қарғаны оған көпіне қажет емес, соның бәрінен беріп жатқан сол деректердің өзін керегін алып, керегін қоя тұрып, әлі тексеретін сондай адамда бірақ сондай қабілет пайда болады. Қазір менде осындай қаншама аққулар осы тәрбиеленіп жатыр, солардың бәрі 100% шынды қалмайды. Оның арасында ол қосылады, көңілі ренжігені бар, болмаса бір қонаққа барып тамағы әйтеуір ұрланады сөз, әлі басқа сөз ауысады, батады да сондай, мына 100% мынандай шындық керек деген оны қою керек. Бірақ енді сол енді мына арасын араласа деген деп қорқатын болсаң, онда сенде онда еркектік те жоқ, рухани батылдық та жоқ, онда сенде тектілік те жоқ, оның жетілік те жоқ. Сондықтан әр нәрсені өзі алдын шыққан жерді белден қазиды. Қандай жерде мына Құранның үні басталды, соның дәрежесін көтеру, соны меңгеру, соны тәрбиелеу еркектердің ісі. Әйелдерді енді күнделікті ол қателігін айта бересің, жалып кетеді, өй мынау мені әшейін қуып жүр екен, қоя ғой дейді да, міне көрдің бе, перзент алдандырады. Сондықтан бірден мақтап, бірден ұрсып, бірден жаңа аталарымыз айтқандай, әйелді қатты ұстасаң қолыңа батады қамыс сияқты, бос ұстасаң қолыңды кеседі деген неге болса қағиданы оны меңгеру керек мінекей. Қалай да қатты да ұстамау, бос та ұстамау, еркек ақылды болмайды, еркек әйелден әлдеқайда болса қулық асып тұрмай, онда бұл жолды меңгеру мүмкін емес. Бұған әрине 50-ден асқан ақыл тоқтатқан еркектерге ол кез келген мына ақыл тұрмаған 40-қа дейін 40-на 50-ге дейінгі қыздарды оны жас қыздың өзі алдап түсіреді да, өйткені сезімдік ақыл деген ол бәрінен жоғалып тұр. Әйел адам сезімтал, сенің енді жақындап кетсең қазір көбісі сізге бір ұялғандар сізді етіктен көрдім, мен сізбен кездесейін деген осындай әңгімелер шығып жатыр, еркектерге сөйдейді. Мен айтамын, менімен кездескен не табасыңдар? Мен өйткені мен білемін оның ар жағында перзенттіктің. Яғни олар келу керек, менімен сөйлесу керек, менің бір кемістігімді көру керек деп, мұн кісіде мынандай екен ғой деп, сосын өзінің ғана ішкі нәпсінің қанағатын толтыру керек. Ал енді ол сен жұрттың еткен пенде болғаннан кейін бәріміздің кемістігіміз де бар, бәріміздің абай атамыздың айтқанындай менің жаңа ізіме түспе деп сөзімді ал деп ойым ішінен деп, сондықтан мен де соны айтар едім да, менің ізімнің қалай жүргенімнің ішімге қажеті жоқ, қалай өмір сүргенім, молданың деген айтқан істе, істеген істеме дегеннің өзі қағида осыдан шығады. Әрбір молда алласын таңдағанан өзінің қателіктерімен, өзінің сонда кемістікпен, өзінің бір дүниедегі көрінісімен, әйел адам деген осындай кемістікті көргіш, сосын оны бір көбейткіш жұртқа жайғыш болады да. Әрине ол сырттан сыйлассаң бәріне жақсысың, жақындап кетсең мейлі қандай керемет жақсы көрген әйелдің өзі, ертең сенің сол кемістігіңді тауып алып сол жерін шығып жатады да. Ол заңдылық. Мынан міндетті түрде еркектер оны меңгеру керек, өте білу керек. Тәрбиеші болып, яғни еркек деген бақташ деген сол алдындағы малыңның неше түрлі мінезі болады. Сол малыңның мінезіне қарай бәріне ортақ бір жерден жайылым тауып беріп, бір жерден шөп тауып, соны баға білудің өзі осындай бақтылашады. Сондықтан қазір мынада тағы да бір жағдай бар. Қазір көп жағдайда хабарласқандарға әйелдеріміздің бәрі үндері тарылданып кеткен. Таза үнді әйелімен өте сирек кездестіремін да, сондықтан телефонмен сөйлескім келмейді, өйткені оның ішіндегі тұрған мына қосылған тарғылдық дауысты турасын көп әрекеттен еркек дауысы болып кеткен. Бұны бірақ көбісіміз біз білмейміз, телефонмен сөйлескенде анда санда сөйлескенде бір оқығанда сол дауысты түсініп тұрасың, мына кіріп алыпты ғой деп, ол дауыс үн өзгереді, мінекей перетіне. Ал енді кейбір мен жақында кездестім, бір әйел хабарласса қарасаң үні деген таза әйелдің дауысы мөлдір тап таза болып тұр да, бір енді әнші болмаса да бір сондай не болады. Ал әншілердің өзінде қарап жатсаң, қазір тыңдап жатсаң әндерінде керемет жұлдыз атаған жерінде дауыстарында таралдық бар, бір жуандық бар, билер кіріп кеткен, іштерінде перуақын айқындап тұр. Оны жұрт соны
мәз болып тыңдап қол шапаттап жатады да. Осындай жағдайда мына көп жағдайда мына түсті мына нені жору ол телефонмен үнмен жолынбайды ана тарылсың бар танытта мен деп жатырмын сендер жазыңдар дұрыс хатқа сосын сол арқылы әуелі садақаңды беріңдер мінекей не нәрсені деп садақамен бекітіп отырады садақамен қорған салып отырады осындай бір енді маған бір хабарласты біреу мен дейді сіз маған көмектесіңізші жолымызды ашып бердіңіз деп мен құдай емеспін жол аша алмаймын дедім айналайын жоқ мен жұмысқа тұра алмай жүр едім сіз көмектесіңіз деп сен онда ол жарайды дедім маған құраннан сұратыңыз дейді да құраннан не сұратасың сен бас киіміңді киіп жүрсің ба еркек тұр осында арам темекі шегіп шылымды арамнан аласың ба таза тамақ жейсің ба мынау тақуа ұстап намаз оқисың ба енді сондайларың өзің қарапайым ғана амалдарың болмаса енді құраннан сен не сұрасың әруақта соны айтады ғой әуелі сен соны жаса енді менде қазір ақшаны айлық тапқаннан мен сізге ылғи салаттан оған керегі жоқ неге иса пайғамбарымыздың өзі қалған үлгісі бар кімге мына шіркеуге барып кім көп садақа салады дегенде сонда бір әйелді көрсеткен екен ол көп салды деп неге дегенде ол ана байлардың бәрі артығын салды ана әйел өзінің тапқанын салды деп мен сондай көзін айтамын ондай жағдайда сен тіптен садақаға ақша таба алмайтын болсаң онда қолыңмен садақа жаса бір мынау осындай мұқтаждарға көмек бер қолыңмен денің сау ғой тепсе теңізін тіптен о қолыңдан келіп оған тіптен арланып біріне алатын болсаң намыстанатын болсаң оны жалған намысшы ондай жағдайда енді тіптен ана сен өзің ашық онда күнде тамаққа ақша жұмсап отырсың ғой ақша онда сол екі күн үш күнде ақшаңды садақаға беріп құдайға тәуекел қыл міне ол деген несе біреуді байыту емес ана өзіңді өзің ана меңгеру қорқынышты жеңу тіптен қолыңа алмайтын болсаң тіптен онда сөйтіп ораза ұста алланың ризасы үшін деп сөйтіп барып тілеп тілеп сөйтіп барып сұрат құдайдан сөйтіп барып я болмаса зиратта мінекей осындай осындай амалдар көп та әр адамның өзінде тұр бірінші мынау осындай бір тәкәппарлықты менмендікті қорқыныш жеңу керек бұл да мінекей қазір міне тағдырдың тәлімдерінің тәрбиесінің бір амалдары қазіргі мынау қазіргі ең басты мақсат мынау шындық мінекей шындықтан жаңа айтып отырмын кейбіреулерге осындай алла тағала беріп қойған шындықты көруге біреулер түспен аянмен көреді біреулер басқанмен бірақ солардың көбісі енді соны меңгеріп әрі қарай соныменен соғыс ашу дегенді тіптен еріне де тоқтатып қойған сөйтіп жүріп өздерін өздерінің бастарын қайғы қасіретке ұшырап жатыр кедейлікке ұшырап жатыр мінекей бұл да бір қазіргі қазақтың бір біздің тегімізден келе жатқан аманаттарды мирастарды қалай осылай соны меңгере алмаудан қалай осылай жүрген пайда болады ең қазіргі үлкен бір жақсы осы шындықты келтіру мына құраннан дерек алып маңдай өзі арқылы шындықты келтіру бірақ осы арқылы шығу мінекей мен бір енді ақбуды дайындап соған жеткіздім ел биліктің талайын осында сырттан біз енді кезінде алматыда менің әйелім бар тағы мына құдағайым бар сол екеуі арқылы тіптен нигерияға дейін қандай орыстар болсын қай елде болсын соны сырқат белгін қоюды үйренгенбіз соны тәжірибені өткізгенбіз соны нақтылағанбыз кезінде соны біздерге түскен енді оның қашып мынау америка құрлығына дейін барған сондай дәрежеге жетесіңдер деп бірақ соның алдында мінекей тәкәппарлық кетті олар біз кереметпіз енді бізді тексеретін адам жоқ біз жоғарыда биікте тұруымыз керек деген менің кейіннен ескерткендерім бәрін өзіме қарсы шықты да мінекей алды да мінекей перін кіргізіп алды біреуі мойын ашып қалай осылай жүрді біреуі сол бал келіндерінің қолынан білезік жоқ тамақ ішті сөйтті ішке кіргізіп алды мінекей осыдан кейін ішкі жүрекке қарсылық кіргеннен кейін әрине ол әйел адамның жүрегіне қарсылық кірсе сенің шариғатың да басқаң да оның бәрі әшейін түкте болмайды бәрі өзі қалай ойнады солай ойнады ол қырсығып тұрып алады мінекей бұл үлкен бір осындай жағдай сондықтан мына қасиет өскен сайын әйелдердің мына осындай жағдай түсу қауіптілігі де арта береді мінекей осындай жағдайды мен енді түстім мына жыланмен соғысып жүріп жыланды жеңдім деген кезде қайта сол жыланнан жеңіліп тындым періден машайып қашып кетті қашып тынып деген бәледен басын осындай жағдай болды мінекей бұның бәрі неге қате керіншем ол жеңіл емес құдайдың қайта керіншем мені жоғары дәрежелікті болып жеңіске жатады мінекей бәрібір сондай онан біз жоғары шыға береді демек енді қазір біз ақпараттық соғыс ашуға мінекей осындай
ақуларымыз көретіміз кез келген мынау отырған адамды сырттан ақпаратын алып беріп елбілік болсын барлық нәрсені соны аруақтың аманатын жеткізуіміз керек. Міне ол бір енді мына өз ниеттенгендер бөлек, ал жалпы ата жолынан қарсы болып жүргендерге біз сырттан ақпарат беріп соқсасу керек. Сонда енді оны тыңдамайтын болса енді әрі қарай мына алла тағаланың қыспақ түсіреді. Себебі біздерде босап жатқан жүктерді солай ауыса береді. Неге елбілікке, неге мына болмаса жұрттың қараңғы арқалап жүрген қараңғылыққа түскен жүктерін біз енді осы Құран арқылы осындай ақпарат соғыс арқылы біз аударуымыз керек. Сонда бірімізбен айналып келген бір атаның баласымыз оны көтеріп көрсін, сенің көрген ауырлығыңды ол да көтеріп көрсін, қалай болады? Сосын барып түсінетін болады, өзі үшін сонан құтылуға енді жанын жайтаппай жүгіретін жағдайға түседі. Міне бұл да бір үлкен ақпараттық соғыс. Осы ақпаратты соғысы міндетті түрде ашу, мына ақбосын қыздан шындықты келтіру, осы жолына шығу арқылы ғана біз енді ақпараттық немен осы халықты көп осындай жамандықтан тазартып елдің рухани ояту жолына түсіруге мүмкіндік болады. Бұндай жағдайда әрине бұндай жағдайда бізге міндетті Құдай тарапынан көмек керек. Біздің атаулардан қалған мирас мұрағаттары бар. Әрбір аққу болсын, әрбір болса көрпе болсын, осындай маңдай көзін ашылып алды, оның ерекше көзі қасиет ашылады. Қазір біз осындай бір аққуымыз ондай ғанда екінші бір аққуда бір емнің бір керемет жоғалып кеткен түрлерін көреді. Үшінші бір аққуын соны қарап отырсам, бұрынғы тарихтағы жатқан ата бабаларымыздың оның тарихын сол қалпында не істеп не қылған алу дегенесі қасиет пайда болады. Енді біреулерінде мейлі қай жерде ұрлық болсын, сол ұрлықты оңай тауып беретін не болады. Мысалы менің әйелімде кез келген мезгілде темір терсекпен көп айналыстым, мынау инженер болдым. Менің әйелімді кез келген машина көліктің кәдімгі қай жері бұзып тұрған қырынан сұрап алды, тіптен зауытқа дейін қай жерін кемістік бар, ақау барын тауып беретін тұғын. Бірақ осының бәрін міне тоқтатып алдық. Міне осындайсындай көрдіңіз ба, әртүрлі біз салада міне барлық сала дамытамыз. Біз ғылым дегеніміз сол кез келген мысалы мал бағудағы қателік, біздің елмеудегі қандай неміз керек, осы дәріктердің бәрін біз осы қазір ата жол арқылы осы маңдай көзін ашып Құран дінін жалғану арқылы біз міне әрбір біздің әрбір қазақтың осындай ізденісшіл білім жолында жүргендердің бәрі ғылымды болуға, ғылымнан дерек алуға мүмкіндігі бар. Бұл түрген бұдан үлкен пақ жоқ. Біз әлемге ақыл айтатын халықпыз. Кез келген ақпаратты тексеріп оның ақпаратын ажыратып беретін біз төрелік айтатын халықпыз. Бірақ осының бәрін тоқтатып отырған кімдер? Мінекей тоқтатып отырған бізінші міне елбасымыз. Себебі елбасымыздың қарама қарсы оның маңында жүрген әйелдердің олар ең пейіліктің жоғарғы нәрсесін сол арқылы шамал босана бастаса, шамал тазара бастаса, іздене бастаса, дереу тамақ арқылы, төсек арқылы орын толтыра қояды. Мінекей әрбірімізде де осындай. Мінекей сондықтан біз енді әйелдерімізді ол енді жамандық емес, әйелдерді қарсылыққа әуес әйел арқылы біз азғырады, әйел арқылы еркектерді тікелей әуес. Өйткені еркектің жын қуаты, қайраты өсетін болса, ол тіптен ол қандай нәрсеге қарсы тұратын, ол өлім де ешқандай қорқыныш емес. Кезінде соғыстың кезінде сондай аталарымыз өткен ел оралуда немді олардың бәрі осы жын қайрат арқылы осындай бізге аманаттап осындай жерді қорғап берген. Ал әйелдерімізде ол нәзіктік болу керек. Әйелдеріміз арқылы бізде әнекей тамақ арқылы, төсек арқылы әбілес бізде азғыру болмай. Мінекей сондықтан енді мына әйел халқы түсініп қазір әйел халықтар міне өзінің бір біріне қазір соғыс жасайтын уақыты болды. Бұның қазір біз бұны орындамағанмен бұны Құдай өзі құтқарады деп жүргендер көп. Ой, Құдай бар ғой деп, Құдай құтқарады әрине. Өйткені Құдай өзінің нұрын біздің көтерілген сайын санаулақ, мейлі қазір 31 10 шақ 30 ақ күнін біз несін қақпұсын қарды бір дайындап алсақ, соның өзі бүкіл қазақ халқына жетеледі да. Себебі сол арқылы біз Құран үнін халыққа таратамыз, сол арқылы өзінің нұрын таратамыз, сол нұрдың есесі көбейе береді, көбейе береді. Ал енді ғана жүктеліп ішін өзі тарасын арамнан тазартумен олар өзін өзі жана бастайды, бауырлар іри бастайды, іштері шіри бастайды. Осындай жағдайға келеді да қайда барады сонан кейін? Міне осы жағдайда мінекей бір біріне ауысады. Мінекей бұл алда тұрған мына қияметтің жағдайы, бұдан біз айналып өте алмаймыз. Бұның бәрі біздің тағдырымыз, қазақ халқының тағдырына айтқанда жазулы. Әрқайсымыз маңдайымызда бұның бәрі жазулы тұр. Сен қазір қанша өсу кезде осы алланың берген бір
шамалы жеңілдігі барса, бір тыныштығы барса осылай болу біледі. Дегенмен де аржағында тұрған қан, шама айлақтар жатыр, тозақтар жатыр, ізденіп жатыр. Осылардың бәрі енді арабта өздеріңе өздерің жаза беретін уақыт келді. Соның кезінде Қиса пайғамбарымыз мен көктен түскенде періштелер бәрін дегенде бәрін кешіреміз деген. Мен сендерің қадем. Бірақ деген сендердің өздеріңде тұрған кешірер ме екен деген, яғни біздің өзімізде тұрған алдартының күзетшілер қойын көрсем пайдасы не, көрсем зияны өзіне деген, біздің сол ата-бабаның әруақтары, бұлар бізді бұл біздің алымдарымыздың бәрін көріп, біліп, бәрін қосып, басын шайқап, бұның бәріне қадалып тұрған олар кешіре ме, кешірмей ме, олдарменікі беймәлім нәрсе. Сондықтан ең бірінші мінекей қандай жағдайда болсын, бізге қазіргі ең бірінші мақсат, ең бірінші мынау бір-бірімізге түсіне білу. Қазір осы айтып отқандарымыз көбісіне беймәлім, түсінгенмен деп ол ішіне кірмейді. Сонан кейін көбісінде мына сөйлеудің сөз ұғымын жоғалғаннан кейін біз сөз әуелесінше осыдан бірінші азырақ сөз ұғымын жоғалғаннан кейін біз осындай жол байлау да бәрі де мына біздің ақылымызға байланысты тоқтайтын. Ақыл жоқ жерде қалғанында өзі дүниенің бәрі қирай береді. Бүкіл ақылды әлем ақылдан мен ғана осы басқарылып тұр, ақылмен ғана жүріп тұр, бар нәрсе ақылға бағынады. Сондықтан біз енді ақылымызды өсіру үшін бірінші осы қайта қайта айтып жатқан амалдарды орындауымыз керек, міндетті түрде біз соған келуіміз керек. Мінекей сол сияқты енді мұның бәрі сөз. Қазір біздің әулестің ұрпақтары өзінің арамызда жүр. Ол мына көбісі мынау таланттылар айтқанда, мына ақылдың талабы кезінде алла тағала берілген, біреу жазушы, біреу бүгінгі біреу қалам ұстағанда, біреу әйтеуір сөзге шешен дегендер, мына ол сәуегейлік, сөз шешендікті енді сәуегейлікке айналдырған. Қазір мына Қытай халқынан осы нешеуе түрлі ақпараттар таратып, біздің Қытайдың араның қарайды осы бұзуға тырысып жатыр да, Қытай бізді басып алатын болып жатыр, анау виза беріп бүйтетін болып жатыр, сөйтетін болып жатыр деп, осы қорқыныш тартыспен оның бәрі неден пайда болады? Оны қарап отырсаң шынында қорқыныш сияқты да. Ал енді ақылды адамға, иманды адамға ол емес қорқыныш. Қорқыныш мынау сенің ана үйіңде отырған көтін ашып шашын жүрген қыз. Ол саған Қытайсыз ақ ол ертең жоғалайын деп тұр, ол ертең негр болып нәсіл айналайын деп тұр. Қорқыныш мінекей сен қазір мінекей шашын жайып отырсың, арам тамақ жеп отырсың, қорқыныш мінекей сенің өзіңде тұр. Ертең кім боласың, қайда барасың? Сенің орнына ертең басқа халықты алып келемін деген алланың уәдесі бар. Сендерді ауыстыру деген оңай деген. Міне осы жағдайларда біз ағайындар дұрыс түсінейік, қорқынышың болсын. Мына қазір әбілеске айтқан сендер пенделердің атыл жегін алдынан жанына келіп үріктір, дүрліктір деген. Міне осы дүрлігудің өзі мына пенделердің ұрпақта осы әбілестің ұрпақтарынан болып жатыр. Әр нәрсенің ақылмен өлшеудеріне аман болайық.